Лухпан Жолдасов пен шәкірті Бердібек Құлғараев Швецияда ән жазып жатыр деп осыған дейін айтқанбыз. Жоспарларының үштен бірі ғана орындалыпты. Алда Грецияда, Италияда әндер жазылмақ. Екі бейнеклип түсіргелі отыр. Стокгольмде ән өңдеу шеберлігі мамандардың біліктілігінен бөлек мынандай жағдайлар таң қалдырыпты. Маралдар жүреді, ол жерде қояндар жүреді, жа, ешкім тиіспегендіктен еркіндік құстар да торғайларына дейін қорықпай қасыңа келіп отырады. Ешкім тиіспейтін, оған тиісетін болсаң сотталып кетесің. Айтпақшы, шетелге сапар барысында қазақ тіліндегі өмір өзен әні махаббат тақырыбына ауыстырылыпты. Себебі ол жақ өмір өзеннің мағынасын түсінбейді деп әзілдейді. You're my baby, you're my baby, you are the one I always wanted, wanted. Crying angels trying to save me, but it's almost like my heart is haunted. Ал махаббат туралы ән айтқан жігіттің басы бос па? Бос, ішінде ештеңе жоқ па? Таңғалады, зал күстіп. Ұлықпан Жолдасовтың елге оралуына сіз ойлағандай немерелі болған емес, басқа жағдай себеп болыпты. Тағы да кетуіміз керек. Енді мен ақта мен бір концертім бар еді, Астанада беретін. Сол концертімді алдында осы сояқта болғаннан себебінен мен аққа кере алмай қалдым да, бере алмай қалдық. Енді осы сентябрьдің аяқтарына қарай береміз ба деп ойлап отырмыз, ол да белгісіз. Әлі уақыты қойылған жоқ. Сұхбат барысында мынадай қызыққа тап болдық. Музыканттың немересі Гәкку арнасын көрсе жылағанын қоя салатын көрінеді. Қаттырақ қойып, кішкене қойып едік. Жаңа аңылдауын қойды, енді қырқына жаңа шықты. Сондықтан қазір көбіне аңылдап басса, жаңағы жылай басса, жаңа Гәккуді қойып қоямыз да телевизордың қасына. Құдайға шүкір, біреу сөйлеп жатыр дей ма, әлі енді әйтеуір білмеймін, әйтеуір соны Гәккуді қойса тынышталады енді.